Өскелең ұрпақтың бойына ұлттық құндылықтарды сіңірудің берері мол. Сенат төрағасы Ұлытау облысының жастарымен кездесуінде осылай деді. Мәулен Әшімбаев жастар назарын Хәкім Абай мен президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың адал азамат тұжырымдамасын тиімді рухани бағдар ретінде ілгерілетудің маңыздылығына аударды. Өңірге сапар аясында сенат төрағасы Абай атындағы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернаттың ұжымымен кездесті. Тау-кен металлургиялық колледжінде болды. Облыстық мәслихат депутаттарымен және ақсақалдармен кездесті. Жүздесуде мемлекет басшысы берген тапсырмалардың өңірде орындалу барысы, сенат пен мәслихаттардың өзара іс-қимылының жаңа формат сөз болды. Мәулен Әшімбаев жергілікті органдарды осы бағытта белсенді жұмыс істеуге шақырып, өңірдегі маңызды проблемаларға назар аударды. Су мәселесі және жол мәселесі. Осы мына Алатау өңірі үшін осы ең өзекті мәселелердің бірі шығар деп біз енді сөйтіп өзіміз түсініп отырмыз. Сол себепті мен өз тарапымнан осы сіздердің су мәселелеріңізге қатысты бір жаңа қаржыларды бөлуге, келесі жылдың бюджетіне бір кіргізуге, көмектесуге тырысайын. Бұл енді біздің жиынымыздың бір нақты қорытындыларының бірі осы болсын.